өз ұлтын сыйламау, оны мақтаныш етпеу сатқындықтың белгісі. Ел дегенде еміреніп, жұрт дегенде жүгініп қызмет еткін. Елсіз ер болмайды, жұртсыз жігіт болмайды. Өтіріктің балын жалап тірі жүргенше, шындықтың уын ішіп өлген артық. Ерлік табиғат сый емес, саналы әскери тәрбиенің жемісі. Отан алдындағы қасиетті парызыңды орындау үшін адамзаттың ең асыл сезіммен жігерленіп, өзіңді саналы түрде қауіп-қатерге бас тігуге мәжбүр етудің нәтижесі. Ана үшін аянба, ант тұрады. Бала үшін аянба, бетің күйеді. Ел үшін аянба, ерлігіңе сын. Жұрт үшін аянба, жігіттігіңе сын. Қайратты әдісіңе жолдас ет, әдісіңе ақылыңды жолдас ет. Ел дегенде езіліп, жұрт дегенде жұмылып қызмет ет. Жерге тер төгіп, халыққа қан төгіп. Сабырлық алдында дұшпан сасады, сабырсыздан береке қашады. Сын ерді шыңдайды, қорқақты қинайды. Ежелден ел тілегі, ер тірегі. Адал ол, ер боп туса, ел тілегі. Көп тұрған су сасиды, ойламаған ми сасиды. Тексізден тезек артық, арсыздан айуан артық. Арпалысып жүріп алған абырой өмірдің ең шыны рахаты. Өмір үшін өлгенше күрес. Бақаның бағынан сұңқардың соры артық. Әділдікке құл болып, кең толғанып көп ойлап, ақылыңмен билік ет, түсініп сезім тармағын. Батырлық табиғат сый емес, бұл патриоттық борышыңды орындау үшін өзіңді өзің қауіпке қарсы саналы түрде зорлап көндірудің нәтижесі. Мұндайда адам өз достарымен тек игілікті ғана емес, сонымен бірге қатерді де бөлісе отырып, жауды жою арқылы өзіне және отандастарын қауіпсіздіктеріне тырысады. Өзінің азаматтық ары мен намысын ездіктен, масқаралықтан қорғайды. Өз бойындағы осындай асыл қасиеттерін ашып көрсете түседі. Батылдық есеппен қимылдауды тәуекелмен ұштастыру, тәуекел есеппен аяқталады.